Отан қорғаушылар күні құтты болсын! Осылай ер азаматтарымыз Отанымызды қорғап жүре берсін. Еліміз тыныш, бейбіт заманда өмір сүре берейік. Отан қорғаушылар күні, ер мерекесімен құттықтаймыз бәріңізді, отбасыларыңызға амандық. Жігіттер, мейрамдарыңыз құтты болсын! Мейрамдарыңызбен! Бақытты болыңыздар, әрқашанда бізді қорғап жүре беріңіздер. Поздравляем, желаем всего самого счастливого, чтобы у всех все получалось, здоровья, здоровья близким. Құрметті ер азаматтар, сіздерді 7 мамыр мейрамымен шын жүректен құттықтаймын! Денсаулықтарыңыз мықты болсын, діттеген мақсаттарыңызға жете беріңіздер. Құтты болсын мерекелеріңіз! 7 мамырдан әкелеріңіз аман болсын, біздің қорғаушыларымыз, елдің қорғаушылары, олар да аман болсын, ешқашан ауырмаңдар. Осы күнді асыға күтесің ба? Не үшін? Өйткені балалар қыздарға да сыйлайды и қыздар балаларға сыйлау керек, иә.